Өңірдегі ардагерлер ұйымдары вакцинациялаудан өтіп жатыр. Өйткені қарт адамдар арасында COVID-19 инфекциясын жұқтыру қаупі жоғары. Мәселен, Қызылжар су жауапкершілік шектеулі серіктестігінде 304 зейнеткер бар. Кешегі күні олардың 86-сы екпе алды. Қариялардың басым көпшілігі Спутник 5 және Верасы вакцинасын таңдады. Егде жастағы адамдарда негізінен леспе әрі созылмалы аурулар бар. Бірақ бұл дәрігерлердің айтуынша екпе алуға қарсы көрсетілім емес. Ауру асқынбаған кезде вакцина қойғызуға болады. Айта кетсек, солтүстік Қазақстан облысы еліміздегі вакцинацияланған өңір тұрғындарының саны бойынша көш соңында келеді. Бүгінде облыста бірінші компонентті 251 мыңға жуық адам қабылдаса, толық вакцинация курсын 233,5 мың адам солтүстік Қазақстандық өтті.